Оның қаншалықты зиянды екенін хабарымыздың тұрақты сарапшысы экономист Нұрлан Құлбатыровтан білейік. Нұрлан, сәлеметсіз бе? Кеш жарық. Сонымен Путиннің батыс елдері Ресейге жасаған қысымнан өздері қатты зардап шегеттеуін қалай түсінуге болады? Бұл эмбаргодан кім ұтылып, кім ұтатын уақыт көрсетеді, осы мәселеге қатысты материал әзірледім. Жақсы, онда сөз кезегі өзіңізде. Осы аптада 5-ші желтоқсаннан бастап Еуроодақта Ресей мұнайына ішінара эмбарго және шекті баға қатысты шешім күшіне енді. Еуроодақ елдері Ресей Федерациясынан шикі мұнайды теңіз арқылы сатып алып тоқтатады және өз компанияларына келісімшарттағы құны барреліне 60 доллардан асатын мұнайды басқа аймақтарға тасымалдауға тыйым салады. Көрермендерімізге түсінікті болу үшін Ресей мұнай экспортының көлемімен қандай елдерге жеткізетініне тоқталып өтсек. Әлем мұнай нарығында үлесі 11%-ден асатын Ресей, Сауд Арабиясынан кейінгі нөмір екінші экспорттаушы. Федералдық кеден қызметінің мәліметі бойынша 2021 жылы Ресей Федерациясы 36 елге 230 миллион тонна мұнай экспорттаған. Қытайдың үлесіне 70 миллион тонна, жеткізілімдердің 47%, немесе 108 миллион тонна Еуроодақ елдеріне тиесілі. Өткен жылы ал шетелдерге өндірілген мұнайдың шамамен жартысы немесе 118 миллион тоннасы теңіз арқылы жеткізілген. Эмбарго Ресейден Еуропаға жеткізілетін мұнайдың шамамен 90%-ын әсер етеді деп болжам бар. Бұған дейін Ақштан кейін Ұлыбритания, Канада және Австралия Ресей көмірсутектерін импортына эмбарго жариялаған болатын. Жазда Еуроодақ сатып алуды күрт қысқартуға дайын емес екенін айтты. Өткені Ресейден келетін мұнай аймақтың барлық отын қажеттілігін 3-тен 1-нен астамын қамтамасыз етті. Енді осы шешім шеңберінде қарастырылған кейбір ерекшеліктерге тоқтала өтсек. Еуропа мұнайды құбыр арқылы жеткізуден бас тартпай, мұнай мен мұнай өнімдерін теңіз арқылы тасымалдауға тыйым салып отыр. Дегенмен кейбір Еуроодақ елдері үшін жеңілдіктер бар. Мысалы, Болгария Ресей Федерациясына мұнай және мұнай өнімдерін танкерлермен 24-ші жылдың соңына дейін, ал Хорватия 23-ші жылдың соңына дейін Мәскеуден вакуумдық газолы сатып ала алады. Құбыр арқылы жеткізілген мұнай одақтың басқа мүшесіне немесе үшінші елге тасымалданбауы керек. Чехия құбыр арқылы сатуға 23 жылдың 5-ші желтоқсанына дейін рұқсат етілді. Еуроодақтың жаңа санкциялары қазақ мұнайының басым бөлігін тасымалдайтын Каспий құбыр консорциумына қолданылмайды. Өздеріңіз білетіндей, Қазақстанды Новороссийск маңындағы теңіз портымен байланыстыратын Каспий құбыр консорциумы жүйесі мұнайды әлемдік нарықтарға жөнелту үшін танкерлерге тиеледі. Батыс Қазақстан мұнайы кен орындарына Новороссийскідегі теңіз терминалымен байланыстыратын құбырдың ұзындығы 1511 километр. Енді Қазақстан мұнай өндірісіне сараптама жасайық. Қазақстанның мұнай-газ кешені еліміздің дамуында маңызды рөл атқарады. Ел бюджетіне салықтық түсімдердің айтарлықтай бөлігін қамтамасыз етеді және жалпы ішкі өнімнің 1/4 бөлігін құрайды. Тәуелсіздік алғаннан бері республикада мұнай-газ конденсатын өндіру көлемі 3,5 еседен 1991 жылы 25 миллионнан өткен жылы 86 миллион тоннаға дейін жетті. Қазақстандағы негізгі көмірсутегін өндіру үш ірі кен орындарында шоғырланған. Олар теңіз, қарашығанақ және қашаған. ОПЕК мәліметі бойынша Қазақстан мұнай экспорттаудан әлем елдері арасында ондыққа кіреді. Бұл рейтингте көшті Сауд Арабиясы және Ресей, Ирак бастап тұр. 22 жылдың 10 айында Қазақстаннан 40 миллиард долларға 25 миллион тонна шикі мұнай экспортталды. Өткен жылы 65 миллион тонна мұнай экспорты 31 миллиард ақш долларына табыс әкелді. Графикадан көріп тұрғандарыңыздай, әлемдік нарықта мұнай бағасының өсуі елге келетін табысты есерей түсті. 22 жылдың қаңтар-қазан айларындағы шикі мұнайды жеткізу географиясы мынадай. Экспорттық жеткізілімдердің 60% Еуроодақ елдеріне тиесілі, Азия елдеріне 35% қазақ мұнайы жеткізілген, ең көп Қазақстан мұнайын тұтынатын ел ол Италия, оған 28% тиесілі. 10 айда 16 миллион тонна сатып алған, алғашқы бестікке Нидерланды, Оңтүстік Корея және Қытай кіреді. Ресей мұнайынан бас тартқан Еуроодақ елдері алдағы уақытта нарықта қажеттілігі үшін Қазақстан мұнайын көптеп сатып алуы мүмкін. Бүгінше айтарым осы. Алия.
Рахмет, Нұрлан. Еуропалықтар бізден мұнайды молырақ сатып алса, шынымен көрім болар еді дегенмен, қазір бәрі солтүстіктегі көршіміздің көңілгіне байланысты болып тұр ғой. Жаңағана сіз атап өткен, біздің мұнайды тұтынатын елдерге қара алтын жеткізетін қандай бағыттар жақсы жұмыс істеп тұр қазір? Негізі Қазақстаннан шығатын мұнайдың басым көпшілігі құбыр арқылы жеткізіледі. Одан бөлек салыстырмалы түрде әртараптандырылған деп айтуға болады. Бүгінгі таңда негізгі үш тасымал жаңағы құбырлары бар. Оның бірі жаңа өзіміз жиі айтатын, білетін ол жаңа Каспий құбыр консорциумы, сонымен қатар Атырау-Самара құбыры. Бұл екі құбыр қазақстандық мұнайды Еуропа бағытын тасымалдауға бағытталған. Екінші құбыр ол Қазақстан-Қытай құбыры. Бұл құбыр арқылы қазақстандық мұнайды Қытай нарығына шығаруға шығарады. Сонымен қатар жаңағы теңіз порттары бар. Ақтау порты арқылы Бакуге, Махачкалаға, мына Бакудан ары қарай Баку-Тбилиси-Жейхан құбыры арқылы қазақстандық мұнайды Түркияға жеткізуге болады. Түсінікті, енді мына батысқа шикізат тасымалдайтын, жиі-жиі ақау шығып, жабылып қала беретін айлақтар мен құбырлардың жағдайы қалай қазір? Иә, Каспий құбыр консорциумы жаңағы Новороссийск терминалда техникалық ақаулардан бөлек табиғи жаңағы теңіз дауылдарына байланысты бірнеше ақаулар болды. Негізі осы жаңағы құбырдың терминалдың қызметіне тоқтала кетсек, негізі бұл терминал бүгінгі күнде 67 миллион тонна қазақстандық мұнайды экспорттауға көмектеседі. Бұл көрсеткіш 2018 жылы 28 миллион тонна болған. 23 жылдың соңына дейін бұл көрсеткіш 80 миллион асат деп отыр. Сонымен қатар бұл құбырдың жаңа консорциумына тек қана Ресей мен Қазақстан емес, трансұлттық компаниялар да кіреді. Тағы бір айта кететін жағдай, жаңа өзім айтып өткендей, 1510 километр болатын осы құбырдың 450 километр Қазақстан жаңа территориясына өтеді, және қазақстандық жаңағы мұнайдың 80% осы құбыр арқылы шығарылады. Сондықтан да бұның жүйелі жұмыс істегені біз үшін өте маңызды. Жақсы, енді түрлі сылтаулармен тағы да жабылып қалмас екен деп тілейік. Қаншалық дегенмен экономикамыз тікелей осы шикізатқа тәуелді болып тұрған белгілі ғой. Енді мынаны білгім келеді, жалпы Ресей мұнайына қатысты шектеудің Қазақстанға қатысы жоқ дедік. Бірақ осы аптада Түркияда кемелер қаңтарылып тұрып қалды. Оның себебін қалай түсіндіруге болады? Иә, осы жаңағы эмбаргоның күшіне енгеніне бір апта уақыт болды. Сондықтан да жалпы мына Босфор және Дарданелла бұғаздар арқылы қазақстандық танкерлер, қазақстандық мұнайлар танкерлермен жиі қолданылатын маршруттардың бірі ғой. Сондықтан да бұл жерде негізі әдетте 14 күнге дейін бұғаздан өтеді. Әзірге қазақстандық жаңағы танкерлер келген, қазақстандық мұнай келген танкерлер 8-9 күн болды күтіп жатқанына, оның барлығы жаңағы осы эмбарго қатысты кемелерді сақтандыру құжаттарын тексеруге байланысты. Оның үстіне осы барлық құжаттарды түрік тарапына, Қазақстан тарапы жіберілген. Сонымен қатар эмбарго Қазақстанға жаңағыдай қолданылмайтынын ескерсек, бұл процесс алдағы уақытта толығымен шешіледі деп күтеміз. Жалпы мына қазіргі кезде мұнай бағасының тұрақсыз болғанын байқап отырмыз. 90 доллардан аса саудаланған шикізаттың барелі 70-ке дейін түсіп кетті. Алдағы уақытта ол күрт көтеріледі деген болжам да жоқ емес. Сонымен жыл басында осы нарықта қандай өзгеріс болуы мүмкін? Әлия, негізі мына мұнай бағасын болжайтындар және болжайтын институттар да көбейіп кетті. Олар тіпті екі апта сайын болжамдарын өзгертіп отыр. Оған себеп мына геосаяси және экономикалық саясаттағы үлкен өзгерістер. Өйткені осының барлығы мұнай бағамының тұрақты және жаңағы тұрақсыздығын келесі жылдың басында қалай болатындығын айтуға қиындық туғызып отыр. Сондықтан да уақыт көрсетіп жатады. Мұнай саудасының қызуы ең ірі тұтынушыға да байланысты екені белгілі. Коронавирус күшейгелі экономикасы баяулаған Қытайдағы өсім тек келесі жылдың соңында ғана қалыпқа келеді деп болжап жатқандар бар. Сіздің пікіріңіз қандай? Иә, осы соңғы аптада Қытайда коронавирустық шектеулерге байланысты кейбір шектеу түрлері жеңілдете бастады, бірақ үлкен қалаларда әлгінге дейін кейбір шектеудің нормалары сақталды. Сонымен қатар көптеген сарапшылар жаңағы Қытайдың алдымыздағы жылы экономикасы екінші жартыжылдықтан бастап өсе бастайды дейді. Оны жаңағы экономикалық жаңа іскерлік белсенділік осы жаз айларында ғана көтеріледі деп отыр. Қытай экономикасының келесі жылы өсу өспеуін болжайтын сарапшылар да көп, бірақ оның қалай көрсететінін уақыт көрсетеді.
Рахмет, Нұрлан, шынымен де уақыт бәріне төреші, ал біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз.